Төл күресіміз төрде. Бүгін Павлодарда көптен күткен әлем барысы өтті. Төрткүл әлемнен бас қосқан білекті балуандардың белдесуіне жиналғандардың қарасы көп болды. Әлемнің әр түкпірінен Қазақ жеріне келген балуандарға президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары Бағлан Майлыбаев президенттің құттықтауын жеткізді. Тартысқа толы байрақты бәсекені тамашалаған тілшіміздің бейнематериалы. Әлем барысының алтын белбеу үшін айқас. Павлодардағы Астана алаңы бүгін 5 құрлықтан бас қосқан 38 апайтөс палуан үшін құшағын айқара ашты. Балуандар белдесуін тамашалауға шетелдерден де көп қонақтар келді. Соның бірі әлем барысының құрметті қонағы Голливуд әртісі Кэри Хироюки Тагава қазақ қоғамына жылы лебізін білдірді. Ұлттық құндылықтарын құрмет тұтқан халқы бар қазақ елінде әлем барысы турнирінің ұйымдастырылғанына ризашылығымды білдірем. Бұл ұлы оқиға. Қазақтар сарбаз емес, жауынгер халық. Қазақстанға өзін танытатын уақыт келді. Барысқа бас бұрған мәдениет және спорт вице-министрі Тастанбек Есентаев, Павлодар облысының әкімі Қанат Бозымбаев пен Қазақстан барысы төрағасы Арман Шураев та боз кілемдегі белдесуді тамашалады. Қазақ тарихын әспеттейтін тарихи қойылымнан кейін спортшылар рет анықталып, белдесу басталып кетті. Қазақ намысын қорғайтын үздік төрттік. Біздің балуандар. Жұрт алғашында Қазақстан барысы 2012 додасының жеңімпазы Бейбіт Ыстыбаев қамыт артты. Кейін өткен жылдың барысы Айбек Нұғымар финалға жеткенімен кубалық палуанға есесін жіберіп алды. Сыр барысы Руслан Абдіразақов пен осы жылғы Қазақстан барысының күміс медаль егері Асыл Барменовтерде жүлдеден қағылды. Соңы барыстың алтын белбеуі салмағы ең ауыр спортшыға бұйырды. Кубадан келген 161 келілік Видал Брайсон әлем барысы атанды. Халықаралық турнирдің 100 000 ақш доллары көлеміндегі жүлдесінде қанжығасына байлады. Екінші орынға іліккен отандасымыз Айбек Нұғымаров 20 000 ақш долларын алды. Ал үшінші жүлдені, яғни 10 000 ақш доллары көлеміндегі сыйақы ресейлік Максим Ширяевқа бұйырды. Әлияшым, Қазақстан ұлттық арнасы.